Барлықтарыңызға сәлем достар. Мен соңғы кездері көп видео салмай кеттім, білмеймін не үшін. Сосын той осындай бір обзор көрсетіп жіберейін. Неге? Потому что ертең уже біздің әкеміздің туылған күні, и соған біз сыйлық жасадым, и соған обзор көрсетіп, сосын бағасын айтып шығатын болдым. Мен әкемнің не жақсы көретінін тек жартысын ғана білем, тек сусынын ғана білем, ал қалғанын вообще білмеймін. Оны мен анамнан сұрап алдым, потом алдым. Достар, мен осындай хат істедім. Менде осынша зат бар, и қазір осыны бүкіл осыған мен точно айтайын, бұл пакеттің бағасы қанша екенін білмеймін. Сосын сразу заттарды салып кете берейік. Так, бірінші бізде осы бар жолмен. Бұны әкем қатты жақсы көреді, сосын көп ішеді. Бұл бізде 900 теңге. Оны мен өзім білем, айтып қоясың. Ал мынаны анам айтты, осындай шағылмаған, сосын шағылған орехистарды жақсы көреді екен. Мынау 1850, по-моему, мынау 350. Екеуін бірге сатып алған осындай. Так, келесі бізде, дайте носки салғайық. Носки, конечно, енді подаркпен. Носки обязательно болу керек. Бұл носки бізде 700 рублей, по-моему, не помню, короче. 700 әйтеуір, 700-дің арасы. Келесі бізде осындай екі орбит. Орбитті тоже анам айтты. Носкиді мен ChatGPT-ден сұрап алдым. Білмейтін енді. Осыны біреу ашы, біреу тәтті түрін алдым. Сосын келесі бізде, ең соңғысы бізде осындай хат. Бұл енді өзімнің осындай хат емес, тілек. Оның жасында сұрап қойсын. И және бұның ішінде менің әкеме айта алмай жүрген. Бұның бағасын білмеймін, деп айтып қойын. Ручкамен екеуі 100 теңге болды. Осылай бізде осындай подарок дайын болды. Бірақ сағыздар көрінбей қалып жатыр неқта. И мен сағызды қалай беретінді білмей жатырмын. Солай үстіне үстіп бере саламын. И солай. Осындай бізде кішігірім бокс шықты. Не үшін тәтті алмадым деген жандарға, потому что менің әкем мүлде тәтті жемейді және ұнатпайды. Барлығын папалар сондай шығар. Осылай менің видеом аяқталды. Достар, өтінемін тіркеліп кетейік. Достарыңызға бүкіліңізге жіберіңіздер. Өтінемін, потому что 2000-нан 1700-ге түсіп кетті подписчигім. Шүкір, бірақ оған да тіркеліп кетейік. Бұл видео аяқталды. Всем пока!